Сәлеметсіздер ме 4-ші сынып білім алушылары. Бүгін математика пәні бойынша өткенді қайталау және қорытындылау тақырыбы бойынша сабағымызды бастаймыз. Сабағымыздың оқу мақсаты есептерді шешу үдерісінде жиындардың қиылысуы мен бірігуінің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолдану және есептерді шығару үдерісінде жылдамдық, ара қашықтық, уақыт шамаларының өзара тәуелділігін пайдалану. Сабағымызды ширатудан бастайық. А нұсқасы, егер массаның жылдамдығы секундына 4 метр болса, 19 секундта қанша ара қашықтықты ұшып өтеді? Қане балалар, ойланайық. Дұрыс айтасыздар балалар, 76 метр. Келесі әнұсқасы, қарға секундына 10 метр жылдамдықпен 50 метр жерді ұшып өтті. Ол осы ара қашықтықты қанша уақытта ұшып өтті? Дұрыс айтасыздар балалар, ол 15 секундта ұшып өтті. Келесі бұнұсқасы, теплоход 6 сағатта 180 километр жүрді. Теплоход қандай жылдамдықпен жүрді? Дұрыс айтасындар балалар, сағатына 30 километр жылдамдықпен жүрді. Енді балалар, өткен сабақ бойынша тапсырмалар орындайық. Бірінші тапсырма, амалдар бойынша жаз және есепте. Енді бұл есепті сіздер шығармай тұрып, мен сіздерге кішкене көмек жасайын. Бірінші тапсырма бойынша балалар, бірінші қай амалды орындаймыз? Дұрыс айтасыздар балалар, бірінші көбейтуді орындаймыз, содан кейін екінші көбейтуді, сосын екі көбейтіндінің мәнін яғыламыз, қосамыз. Дұрыс айтасыздар. Келесі екінші, жақшаның ішін орындаймыз, жақшаның ішінен шыққан санды беске бөлеміз. Дұрыс. Келесі үшінші тапсырма бойынша, бірінші бөлуді орындаймыз, содан кейін қосуды орындаймыз, содан кейін азайтуды орындаймыз. Келесі тапсырма бойынша, жақшаның ішін орындаймыз, содан кейін көбейтуді орындаймыз, содан шыққан санға бөлуді орындаймыз. Келесі тапсырма бойынша, дұрыс айтасындар, жақшаның ішін орындаймыз, содан кейін көбейтуді орындаймыз, содан кейін қосуды орындаймыз. Соңғы тапсырмада көбейтуді орындаймыз, содан кейін азайтуды орындаймыз. Дұрыс айтасыздар балалар. Енді осы тапсырманы орындай қояйық. Тапсырманы орындап болсақ, экрандағы жауаппен тексере қояйық. Бірінші, 1 462 816. Екінші, 34 598. Үшінші, 1 071 556. Келесі, 29 376. Келесі, 56 272. Соңғысы, 395 767. Сіздердің жауаптарыңыз осы экрандағы жауаппен бірдей деп, бірдей деген ойдамын. Бұл тапсырманы орындау барысында сіздер амалдар бойынша жаздыңыздар, есептедіңіздер, және амалдардың орындалу тәртібін білесіздер. Келесі екінші тапсырмаға назар аударайық. Диаграммаға 4 бұрыштар жиыны мен қара фигуралар жиынын бейнеле. Ал осы тапсырманы өз бетімізбен орындай қояйық балалар. Орындап болсақ балалар, экранға назар аудара қояйық. Мен бұл жерде сіздерге кішкене түсінік беріп кетейін. Диаграммада 4 бұрыштар жиыны мен қара фигуралар жиынын бейнеле деген бізге тапсырма берілді.
бұл жерде әр түрлі фигуралар берілген. Оның ішінде дөңгелектер, төрт бұрыштар, үш бұрыштар және қара фигуралар бар. Және боялмаған фигуралар да бар. Енді осы диаграммаға осы фигураларды орналастыруымыз керек. Бірінші диаграммаға төрт бұрыштарды енгіземіз, екінші фигураға қара фигураларды енгіземіз. Ал мына фигуралар, мына екі қарамен беріліп тұрған төрт бұрыштар бұл төрт бұрышқа да жатады, қараға да жатады. Сондықтан да бұл жиын екі жиынға да ортақ элемент болып табылады. Ал балалар, сіздердің жауаптарыңыз осымен бірдей деп ойлаймын. Бұл тапсырманы орындау барысында сіздер жиындардың қиылысуы мен бірігуінің ауыстырымдылық және терімділік қасиеттерін қолдандыңыздар. Және диаграммада төрт бұрыштар жиыны мен қара фигуралар жиынын бейнеледіңіздер. Енді балалар, қазір сіздерге ауызша есеп шығарамыз. Бірінші, жаяу жүргінші 5 километр сағат жылдамдықпен жүрді. 2 сағатта ол қанша километр жол жүреді? Ойлана қояйық. Дұрыс айтасыңдар, балалар. 10 километр жол жүрді. Ән ұсқасы. Велосипедші сағатына 15 километр жылдамдықпен жүрді. 5 сағат ішінде ол қанша жол жүреді? Дұрыс айтасындар, балалар, 75 километр. Бұны ұсқасы, егер спортшы минутына 200 метр жылдамдықпен 5 минут жүгіретін болса, ол қанша метрді жүгіріп өтеді? Өте дұрыс, балалар, 1000 метр, яғни километрге айналдыратын болса, 1 километр жүгіріп өтеді екен, жүгіреді екен. Соңғы ұсқасы, жаяу жүргіншінің жылдамдығы сағатына 5 километр, бұл велосипедшінің жылдамдығынан 3 есе кем. Велосипедшінің жылдамдығын тап. Дұрыс айтасыздар, балалар, сағатына 15 километр жылдамдықпен жүрген екен. Өте жақсы, балалар, жақсы жауап бердіңіздер. Енді бұл тапсырманы орындау барысында сіздер есепті ауызша орындадыңыздар. Және жылдамдық, ара қашықтық, уақыт шамаларының өз ара тәуелділігін пайдаландыңыздар. Енді, балалар, сабағымызды жинақтау мақсатында қазір біздер ойын ойнай қояйық. Сіздер осы берілген әріптер жиынның ішкі жиынын құрайтын 5 сөзді құрастыруға көмектесіңдер. Қаде, балалар, тапсырманы орындай қояйық. Я, бұл өте оңай тапсырма. Орындап болсақ, жауабымызды тексере қояйық. Дұрыс айтасыңдар, балалар. Құлын, шақ, ұлы, құлақ, ақ. Я, сіздерде қашқын, дұрыс, келесі екінші нұсқасын жазған балалар. Қашқын, қашық, лашын, шолық. Өте жақсы, балалар. Енді, балалар, үйге оқулықтың 123-ші бетіндегі 9-ші тапсырманы үйге орындауға аламыз. Енді, балалар, бүгінгі сабақ сіздерге ұнаса қызыл смайликті, егер сіздерге сабақ қиын болса, сары смайликті таңдай қойыңыздар. Сіздерге бүгінгі сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар, балалар!